Қарағанды облысында көмір тапшылығы жоқ. Оған еліміздегі ең ірі деп саналатын көмір өндіріс ошағына барған энергетика министрлігі өкілдерінің де көздері жетті. Жалпы былтыр аймақта 11 миллион тонна көмір өндіріліп, рекордтық көрсеткішке қол жеткізілген болатын. Биыл 12 миллион өндірілмек. Ішкі нарыққа оның 3,5 миллион тоннасы жеткізіледі деп күтілуде. Мына орталық разрезде еліміздің ең сапалы кесек отыны өндіріледі. Шұбаркөл көмірі елімізде ғана емес, тамады елдерінде отынның сұранысқа ие түрі. Дегенмен мұнда ірі және сұрыпталған қара алтынның 30% ғана өндіріледі. Өйткені көмірдің 70% өңдеу барысында ұсақталып, күлге айналады. Бұл қалдықтар кәсіпорынның қажеттілігіне және экспортқа жөнелтіледі. 200 тонна машина с 5-кубовым ковшом. 200 тонналық машина өңдеу барысында ең ірі және сапалы кесектерді таңдап алып отырады. Мұндай көмірдің 20% осы машина тікелей іріктеп алады. Ал қалған 10% сұрыптау кешенінен аламыз. Нәтижесінде коммуналдық тұрмыстық қажеттіліктерге тек 30% кесек отын өңдей аламыз. Былтыр Қарағандыдағы өндіріс ошағы 11 миллион тонны көмір өндіріп, рекордтық көрсеткіштерге қол жеткізді. Биыл 12 миллион тонны өндіруді көздеп отыр. Ішкі нарыққа оның 3,5 миллион тоннасы жеткізіледі. Қазіргі уақытта осы көмірді жұртшылыққа, тұрғындарға жеткізу мәселесі туындап отыр. Сондықтан біздің министрлікте үкіметтің тапсырмасы бойынша жұмыс тобы көрілген. Қазіргі уақытта біз сараптама жүргізіп отырмыз. Осы сараптаманың нәтижесінде керекті қабылдайтын іс-шараларға өзіміздің ұсыныстарымызды береміз. Қазір энергетика министрлігінде арнайы жұмыс тобы құрылды. Олардың негізгі бағыты көмір саласын бақылау. Одан кейін мамандар үкіметке көмірдің тұтынушыларға үзіліссіз жеткізілуіне байланысты ұсыныстарын түсіреді. Ақсәуле Байменшина, Айнұр Абдиева, Сайлау Игіліков, Қарағанды облысы, Хабар 24.